Өзім жайлы өсектен есім ауды. 40 жамау жанымның несі қалды? Жаралы жүрегіме әркім келіп, өзіне керек жерін кесіп алды. Ешкімге ұқсамайтын тағдырым бар. Неге сонша артымнан аңдыдыңдар? Жол берейін, алдыма шығыңдаршы, бірақ мені жайыма қалдырыңдар. Күн кешіңдер күндемей, күңкілдемей, тілдесіңдер адамша зіркілдемей. Болғанымен бір күн бай, бір күн кедей, сыйлап өтем сендерді күн түн демей. Сақтамаймын ешқандай кек сендерге. Ұрсаңдар да шыдаймын, тепсеңдер де. Уақытында беріңдер жем шөбімді, арбасына есектің жексеңдер де. Күтпеген жерден біреу келе қалса шошып кетем, бір жері кем адамша. Артымда жүргендерден қауіптенем, алдыма шығыңдаршы. Не де болса. Аңсаған арманына жетіп көппен, маңдай терін теңіздей етіп төккен. Өмір өтіп барады, дейтін адам қолына ұстап алып, кетік кетпен. Бірақ өмір өткен жоқ, өзгерген жоқ, адам өзі өмірден өтіп кеткен. Беймәлім, қазір қайда жүр атамыз? Атадан қалған сөзді ұнатамыз. Таң атқанда таң атпай қуанамыз, күн батқанда жүректі жылатамыз. Өмір өтіп барады деген сөзбен өзімізді өзіміз жұбатамыз. Өксітіп, өкіндіріп, еңіретіп, боздатып, маңыратып, мөңіретіп, өмір өтіп барады. Өмір өтіп, уақыттың азы қалды көбі кетіп. Өмірдің іші болса бір теберем, аяққа киіп алып темір етік. Күншілдерден жолыма күл төгілген. Күзетіп жүрсің мені, сұр төбетім. Бейберекет түнімен абалайсың, адам жоқ ау, аузыңнан бір тебетін. Абалай бер. Қиналсаң шер құсадан, сен де бейбақ шығарсың мен құсаған. Үйшігің, ит аяғың, жуындың бар, білмеймін не жетпейді енді саған. Менің де сол от аяғым, ошақ қайғым, бір мыңда кеп бір мыңға қосақтаймын, сенен басқа досым жоқ. Өкпелеме, бәрібір шынжырыңнан босатпаймын. Бостандық берсем қаңғып тойлайсың ау, бір бәлеге ұрынбай қоймайсың ау. Екі аяқпен жүргеннің барлығын сен мен сияқты адам деп ойлайсың ау. Әй, сұр төбетім, не деген мұңлы көзің, есіңде ме баяғы жынды кезім? Айналамнан аюандық көріп әбден басылып қалған қазір түр мінезім. Бостандығым болған менен сен түгілі босағадан аса алмай жүрмін өзім. Бақыт деген немене? Тірі зат па? Көкке қарап ойландым күн ұзаққа. Сол бақытты табылмай туған жерден қаздар қайтып барады жылы жаққа. Ұзатылған қыздай боп құсым мынау, сыңсу айтып қаңқылдап ұшып жүр ау. Байқұстардың зарлаған дауысынан жаздың өтіп кеткенін түсіндім ау. Төркінге кеп тұрыңдар жыл құстары, апам менің сөйтеді тұрмыстағы. Барлық құстың тағдыры бірдей болса, құзғын неге қаздармен бірге ұшпады? Құзғын боққа, жыл құсы оққа құмар, бір-біріне соқпайтын соқпағы бар. Қаздар сендер ұшыңдар жылы жаққа, құзғындарға ауылдан боқ табылар. Қаздар, қаздар, құстардың ең адалы. Маған тастап кеттіңдер жер ананы. Қалт-құлт етіп, қиналып әрең жүрмін. Менің күнім қыс келсе не болады?